Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бір жасағаннан ақ әдемі болып шығатын құймақтардың рецептімен бөлісетін боламын. Осы ең сәтті рецепті сіздермен бірге жасайтын боламыз. Видеоны міндетті түрде соңына дейін көруді ұмытпаңыз. Ендеше кеттік, бастаймыз. Ыдысымызға сүтімізді құйып аламыз. Оның үстінен жұмыртқаларымызды салып алатын боламыз. Менде барлығы бөлме температурасында. Екеуін жақсылап араластырып алатын боламыз. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп кетіңіз. Алдын ала өлшеп алған қантымызды салып алып, оны да жақсылап араластырып алатын боламыз. Мен барлық керек заттарымды алдын ала дайындап алдым. Ұнды да алдын ала електен өткізіп дайындап қойғанмын. Сіздер де міндетті түрде ұнды електен өткізуді ұмытпаңыздар. Ұнды осылай 3-4 бөліп салдым. Жақсылап түйірлері кеткенше қозғап алатын боламыз. Үстіне сұйық майымызды да құйып алып, жақсылап араластырып аламыз. Бізде осындай масса пайда болды. Енді осы массамыздың үстінен қайнап тұрған суға 1 шай қасық ас содасын салып жақсылап араластырып аламыз. Бізде су міндетті түрде қайнап тұрған болу керек. Енді осы суымызды қамырлы массамыздың үстінен құйып алатын боламыз. Және де жақсылап біркелкі масса болғанша араластырып аламыз. Бізде дәл осындай масса пайда болды. Табамызға майды кішкене ғана етіп жағып, қыздырып алатын боламыз. Және де қамырлы массаларымызды құйып, әдемілеп құймақ пісіріп алатын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай өте көп тесікшелер пайда болды. Шеттері кішкене сарғая бастағанда ағаш таяқшаның көмегімен шеттерін босатып алсаңыздар болады. Маған осылай ағаш таяқшамен істеген өте ыңғайлы болды. Біздің құймағымыздың астыңғы бөлігі пісті. Енді бұның екінші бетін аударып алатын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі сап-сары алтын түстес болып піскен. Екінші беті де пісіп болды. Қалған құймақтарымызды да дәл осылай пісіріп алатын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай тесікшелері өте көп, ажурный болып піседі. Жасалуы да өте оңай. Ең бастысы бір жасағаннан ақ сәтті болып шығады. Сізде міндетті түрде осылай дәл осы рецептпен жасап көрсеңіз болады. Менде дәл осы рецептпен 20 құймақ шықты. Барлығын дәл осылай пісіріп алдым. Көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі, тесікшелері өте көп. Әрі жұмсақ, жыртылмай әдемі болып шықты. Мен біреуінің ішіне дәл осылай вареный сгущенканы салып көрсеттім. Қалауыңыз бойынша ішіне вареный салсаңыз болады, творог салсаңыз болады, немесе
не болмаса тек өзін жесеңіз де болады, әркім өз қалауы бойынша. Сіздерге воронез сгущенка қосылған қимағымды осылай бөліп көрсетіп жатырмын. Өте дәмді болды. Видео ұнады деген ойдамын. Сіз де міндетті түрде жасап көріңіз. Назарларыңызға көп-көп рахмет.